парақтар жимайлап жазған шумақтар, салқын самалды кеш қуақ маздап жанып жырақ тұр. Сағаттар, апталар, жылдар, минуттар, жылылық пен екеумізге қарап тұр. Бара-бара бауыр болып, туыс болып кетерміз екеуміз. Ал әзірге сезім жайлы талай-талай қызық күй кешерміз. Жаңа-жаңа армандар мен белестерден өтерміз, жетерміз. Жалғыз емес біз, өйткені бұл өмірде екеуміз. Кеш келдің ғой. Иә, шаруалармен. Аяна мен бірге болдым десең, тағыңнан түсіп қаласың ба? Ол не қылған шаруалар? Анда, мында, қалада, далада шаруаларың бар болатын болса, айтып қойсаш бізге де, біліп жүрейік. Ол шаруамен жүрген жоқпын. Саған не? Бүгінгі жетпеді ме? Жетті. Сол шаруаның арқасында Аяна мен енді көргісі келмейді. Аяна оны қайдан біліп қойды? Не? Саған не деді? Бәрін түгелмен біліп пе? Бәрін біледі. Қуып жібергенімізді жылап кеткенін бәрі біліп отыр. Ол қайдан естуі мүмкін? Жоқ әлде оны мектепте біреулер айтып жүр ме екен? Ай, бұл мәселе жөнінде тек... Қашан адам боласыңдар, там болмаса, бір ұлды саналығын берсе қайтеді екен, бірі бірінен өткен. Басыңды қайда апарып тұрған мұналардан? Қайырлы таң, әке. Қалай ұйықтадыңыз? Қайырлы таң, қызым. Жақсы ұйықтадым, жақсы. Мен таңғы асты дайындап қойдым. Қызым, шынымды айтсам, таңғы асқа зауқым жоқ. Мен жұмысқа кете берейін. Әке, бәрі дұрыс па? Көңіл күйің жоқ қой. Жоқ, барлығы дұрыс. Саған солай көрінген шығар. Мен таңғы асты сіз үшін дайындадым ғой. Тым болмаса, ауыз тисеңізші. Әйтпесе қызыңыз тастап кетеді. Әйе. Қайда? Қандай керемет бәлші. Мынандай бәлшісі бар ғой, мен бала кезімде жегенім есімде. Қандай керемет кезім. Салып берейін бе? Жоқ, мен осыны алып кете берейін, жарай ма? Мынандай да екен. Менің қызымның қолы алтын ғой. Жақсы, жұмысқа кеттім. Қайда құрт? Қайдым құрт? Ғайни мен Маржан жайып кетті ғой. Менің үйімнен басқа жайатын жер жоқ па? Сен құртыңды қайда жайып керек екен? Қалай менің құртым? Менде сиыр да жоқ, мал да жоқ. Қалай келіп тұрмаған?
қаладан алып келді деді ғой. Ақымақ тоңазытқышқана құрт сақ болған несте екеуі сөйлеп жүрген. Не болды? Әй, тым болмаңда бір қорабында қалдырмаған ғой. Неге қалдырады? Көгеріп кетпей ме? Қайтар рахмет етсін. Одан да көгеріп кеткен жақсы еді ғой. Немене де, қырсық. Осылар түсінбеймін. Көгеріп кеткен жақсы еді. Аяна, қазір. Кіруге бола ма? Иә, кір. Индира, жуынғанына бір сағат болды ғой. Шай суып қалатын болды ғой, жүрсеңші. Қазір шамалы қалды. Мына қалған үшеуін жағамын, сонымен бітті. Сонда бір жаққанда осының бәрін пайдаланасың ба? Мхм. Сонда не болады? Бетің демалмайды ғой. Неге демалмайды? Осылардың арқасы емес пе менің бетім әдемі, аппақ болып жүрген, дұрыс па? Негізі саған да осыларды қолдану керек. Күнделікті таңертең, сосын кешке. Таңертең кешке бір сағаттан екі сағат уақытың кетеді ғой. Мен ол уақытта малды жайылымға жіберемін, таңғы ас жасап үлгеремін ғой. Анау есік алдында су сеп үлгеремін. Кертерек тұр енді, қыз емессің бе? Өз өзіңе күтім жаса. Сосын жігітің одан сайын саған ғашық болады. Жігітің бар ма? Жоқ. Жігітім жоқ. Ұнататын адамың ше? Анау бал ма? Иә, бал. Есік жап. Қазір саған көрсетемін. Кел, кел, кел. Не істейді бұл мен? Баян! Кел отыр, апарып тастайын. Рахмет. Өз аяғым бар, өзім жетемін. Баян, өзің отырасың. Болмаса күштеп отырғызам. Сосын ел қалдында өзің масқара боласың. Ашуың әлі басылдыған сияқты ғой. Ондайың жоқ еді ғой. Ондайым жоқ екен, сен қайдан білесің ба? Менің ішіме кіріп шығып бе едің? Негізі бар ғой. Иә. Мына адамды жақсы білемін деу бекер екен. Көзім енді ашылды, кімнің кім екенін енді көрдім. Мен не істеп қойдым? Мен баяғыда қалай болдым, сол қалпымда қалдым. Өзің ғой жынданып жүрген. Мына мәселені үлкен адамдарша шешіп тастаудың орнына бойжеткен құсап жүрсің созбалақтап. Қарай көр, бәленің бәрін бастайтын нәрсе сенсің, аяқтайтын мен. Мен? Иә, сен. Қарай көр, негізі бар ғой, мына маған бар ғой. Мына қауқабасы қайда соғарын білмей жүрген еркек керек емес. Маған мына мені күтетін, менімен ақылдасып сырласатын адам керек. Сонда анау басын қайда соғарын білмей жүрген мен екенмін ғой сонда, иә? Иә, біліп тұрып оны несіне сұрап отырсың? Айт, айт, ашып айт. Көп нәрсені айта алмай жүр екенсің ғой. Айт, арманда қалып жүрсің. Егер айтатын болсаң бар ғой, кесіп айт. Жол болмаған ақымақ, бос сөздің басқа қолынан түк келмейтін Москвада да, не де, анау айт, неге үндемейсің? Неге үндемейсің? Тоқтат көлікті. Ойының үсті түстің ба? Негізі бар ғой. Негізі сен менен қалай құтылудың амалын қарап жүргенсің. Енді таптың. Ризасың ба? Тоқтат дедім саған, көлікті түсір мені шығар. Аян, есіңде болсын. Не? Мен саған тағы да қайталап айтамын. Сен менен оңайшылықпен құтыла алмайсың. Ұқтың ба? Тоқтатшы, көлікті түсіп қалайын мына жерде. Тоқтатам! Тоқтатам! Баян дейін! Бой! Баян! Сендер екеуің тыныш жүріп, тыныш тұру дегенді білмейді екенсіңдер. Күнде бір дегенді ойлап тауып, жүйкемді жұқартудан бірінші орын аласыңдар. Енді сендердің құлақтарың да, көздерің де, тілдерің де мен, әсіресе тілдерің мен болам. Менің рұқсатымсыз ешқандай да ақпаратты таратпайсыңдар. Мақсат, Аянаның тілін табатын бол. Уақыт шектеулі. Күнде кешке маған есеп беріп отырасың. Әй, сен кішкентай радио, таңнан кешке дейін жаңалықтарды айта бермей,
арасында техникалық үзіліс жасап тұр. Сол техникалық үзіліс бүгіннен басталады. Белгісіз уақытқа дейін. Саған тек сәлеметсіз бе, сау болыңыз деген сөзден басқа сөз айтуға рұқсат жоқ. Түсіндің бе? Ал егер менің айтқандарымның бәрі орындалмайтын болса, әкелерің айтам. Ұқтыңдар ма? Ұқтық. Боссыңдар. Сонша, ауырып тұрмаған шығар? Ашып тұр. Жұмысқа қалай барам енді мен? Терісімен бірге жұлып алғансың ба? Қалай бұл? Осы үшін жұмысқа бара алмай қалсақ, сонда не болады? Жүрміз қой бізде. Мынау не енді? Сұмдық қой. Өз-өзіңді сонша қинап, қандай ақымақ болу керек? Қазір ауырғаны басылсын, сосын тағы да жасап берем. Рахмет. Енді мен саған да сенің заттарыңа да жоламаймын. Жақсы, көреміз. Кеттім мен онда. Қайда барасың? Сендердің профессорларыңа барамын. Сен бара алмасаң, оның жағдайын кім жасай? Ол да отырған шығар үйінде, сен сияқты жаралақ қой болып. Айтпақшы, сен онымен қалай тіл табысып кеттің? Көкіректің өзі ғой. Білмеймін. Кеттім. Кеше Арманның аққасқасын көрдің бе? А, ең бірінші болып келе жатыр еді. Соны жеңе ма деп ойлап едім. Ә, мен де сөйтіп ойлағам. Бірақ ана көрші ауылдың көк ат ең соңғы болып келе жатты да, соңында не ол? Жерге тұяқ тимей шапты ма? Ә, бұл негізі ең қызық спорт түрі. Келсем, келсем. Ә, біздің спортшы Дархан неген демейді? Білмей, өзің сұраса. Дархан? Дәке? Маған сөйлеуге болмайды. Неге? Анам рұқсат етпейді. Сәлеметсіз бе, сау болыңыздан басқа сөзге жол жоқ. Сәлеметсіз бе, сау болыңыз. Күліңдер, күліңдер. Сендер күлден басқа не білесіңдер? Адамды қолдау деген жоқ сендерге. Ә, Дархан, тоқта. Дархан, тоқта. Сенің мына сөзіңе не жыларымды, не күлерімді білмей тұрмын. Жоқ, негізі жақсы. Сабақ оқымайсың. Егер екі алсаң, сіздің бұйрығыңызды орындамын дейсің. Маған да өзің бұйрық жақсы болады. Иә. Жүріңдер, сабақ қарайық. Қалайсың, Данияр? Бүгін жұмысың жоқ па? Сәлем, Индира. Соны біліп келіп тұрсың ғой, несіне сұрайсың? Әйтпесе келмейтін едің ғой. Аянадан кестең сұрап алғам. Түсінікті. Кел отыр. Бірақ әр сөзіңе абай бол. Үй менікі деме. Үй артында кісі бар. Ой, сен керек едің бәріміз. Сөйлесе берші. Кешір, Бөреке. Бөреке! Айтпақшы, менде бүгін қай сыныптарда сабағым бар еді? 9 емес, 8 бұда. Жақсы, рахмет. Қызық. Шынымды айтсам, сені бір күнде шыдамай қайтып келетін шығар деп ойлағам. Мынау не? Құрчайып қойғансың ба? Жоқ, ол құрт емес. Енді не? Құрттан басқа не болуы мүмкін деп ойлайсың? Не ол? Ойлан. Моцарелла ма? Жай ма сен қыз далаға жайып қойған не? Мен емес соны жайған. Енді? Ана үй тазалаушы екі тәтем. Ақшамды алып бір алдады.
Енді мацаралым жайып қойып, бір айлық қорымды қақтап, мені тақырға отырғызды. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Көп ішесің бе? Әрине, шейін. Қазір. Қалым қалай? Саған бара жатыр едім, жақсы болды ғой. Келіп отыра ғой. Тыныштық па не мәселе мен? Келіп отыр, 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 отыр. Соны білейін деп едім. Кеше не мәселемен келдің? Мен түк түсінбедім ғой. Әй, айтпақшы, ана профессордың үйінде жүрген кім? Өзінше бір керім ғой. Ендері ма? Ол менің анау әне қайнағанның қызы. Болашақ профессор. Ана біздің профессор баламен бір ақылдасатын шаруалары бар екен. Сол үшін Алматыдан келген ғой. Профессорға шарған екен біз ғой. Енді топырлап мазамызды алады десеңші. Бағила, сен не тіптің нағыла бермеші? Одан пайда болмаса ешқандай зиян жоқ. Ой, қалай келді, солай тезірік кетсе екен. Бағила, саған не болған таң атпай, шала бүлініп? Яна мақсат пен Аяна не істеп жүр? Қызыңа ақылыңды айтып, сабаса түсіріп қойсаңшы. Ана, ұлымды айым. Отырса опақ, тұрса сопақ. Түгін атпай. Бағила, мен саған әуел басты айтқам. Мен қызымның шаруасына араласа алмаймын. Мен оған мақсатпен сөйлесіп қалай етім? Үлкен адам, өздері шешеді. Сонан кейін бар ғой, сен маған бар ғой. Нетіп, нағып, не, айта бермеші болды. Айта бермеші? Енді кім қайтам? Ай, ол ананың соңынан судан шыққан тауықтай сүмеңдеп жүреді де қояды. Енді айналайынау жігіт емес пе? Ебін таппай ма? Ой, ой, шіркін-ай, шіркін-ай десеші. Ебін табу дегенді сен айтпай-ақ қойша. Бағила. Ай, өткенде қатырдың ғой, ана, Гүлсараны. Бей, Бағила. Осы уаққа дейін менімен сөйлеспейді өкпілік. Айтпақшы, сен не үшін келдің өзі? Маңызды емес, болмайтын болды. Не болмайтын болды? Бағила, сен не нағып сұрай бермеші болды? Сен қайда барасың? Мен ауданға бара жатырмын. Мен ұлыма барам. Мен со жаққа апарып таста, одан кейін қайда кетсең, онда кет. Бапты. Жоғың болсын. Әдеттегідей кофе жасаудың шеберісің ғой. Менің айтқанымды ойландың ба? Жоқ. Шын айтсам, уақыт болған жоқ. Негіз сені бірден келсет деп ойлаған? Ауылға келмеймін деп қырсыққан өзің емес пе? Егер ауылдың осындай ғажайып мекен екенін білгенде, мен бұрында кетіп қалатын едім. Ой, әрі қарай айтпай-ақ қойшы. Сенің аузыңнан бұндай ертегіні естіген бір түрлі екен. Өзің ғой бастаған. Айтпақша, менің ғылыми жобамның тең авторы не үшін болғың келеді? Менен басқа да шала профессорлар көп емес пе? Оларға сөзің өтеді. Мен артынан жүгіргенде оларға жалынып жүгірмейсің. Данияр, мен саған жалынып жүрген жоқ. Нақты ұсыныспен келдім. Сенесің бе білмеймін, бірақ бұның барлығы сенің қамың үшін. Иә, айтқансың. Иә, егер менің ұсынысымды қабылдасаң, саған тағы да бір жақсы жаңалығым бар. Әкеме сені мақтап, сосын сені декан ретінде жұмысқа алуға көмектесеміз. Қойшы сендер, мынауың таза өтіргенді. Мені кішкентай бала көресің бе? Мен де саған кішкентай бала емеспін ғой. Жарайды қазір.
қызым. Әке, қалыңыз қалай? Жақсы, қызым. Өзің қалайсың? Жақсы, әке, мен қазір Даниярдың қасында отырмын. Данияр сіздің кешіргеніңізге әлі сенбей отыр. Бір ауыз айтасыз ба? Жақсы. Ернарға ассалаумағалейкум. Данияр, бұл сенбісің? Иә, мен ғой аға. Қалыңыз қалай? Өй, өзгеше сөйлейтін болғансың ба? Әлде көптеген хабарласпаған соң сенің қалай сөйлесетінді ұмытып қалғанмын. Мүмкін. Сізде бәрі жақсы ма? Шүкір. Қалай, ауылға үйрендің бе? Әрине. Үйренген былай тұрсын, бауыр басып кеттім. Тамаша. Менің ойлағаным да осы еді ғой. Шынымды айтсам, негізгі мақсат сені жазалау емес. Сенің ғылыми жобаңа пайдасын тигізетін бір орта іздеген едім. Мақсатым орындалғанына қуаныштымын. Сонда маған ренжіп жүрген жоқсыз ба? Жоға. Несіне ренжим? Сол кезде айтқан сөзіңнің жаны бар ғой. Еш реніш жоқ. Мен үшін сол бәз баяғы Даниярымсың. Өзіңнің орның, университетің сені сағына күтіп отыр. Демек, мен қайта берсем болады ғой, солай ма? Енді ол жағына асықпа, Даниер. Бұл жаққа келген мен қалада не істейсің? Уда шу, жұрттың сөзі бәрі тынышталсын. Сосын асықпай келерсің. Әлде жұмыс істей алмай жатырсың. А, жоқ, бәрі тамаша. Жақсы онда. Бәріне сәлем айт. Тағы хабарласып сөйлесеміз. Жақсы аға, аман болыңыз. Ал, сендің бе? Қой, жарайды. Мен жұмысқа барайын. Ал сен қаласаң, осында қала бер. Сосын кеселдерді жуып таста. Сонымен сіз маған не істейсіз? Сіздің итіңіздің тамағын ұрлаған, көрші үйдің итіне мен не істеуім керек? Сен оны менен сұрап отырсың ба? Мен емес, сен ғой заң қызметкер. Заң не дейді? Заң не дейді? Енді заң бойынша қылмыс жасау үстінде ұсталған қылмыскер 15 тәулікке қамалады. Ит па? Иә. Балам. Сәлеметсіз бе, жеңге? Аман ба? Әй, Айдарбек. Сен тағыданы итіңнің намысын шыртып келіп отырсың ба? Жеңге, ана иттен ұят кетті. Әй, айналайын, Айдарбек. Әкең жақсы адам еді, шешең жақсы адам еді. Шағымшыл болып кімге тартып кеткенсің сен? Жеңге. Әй, анау жаман, мынау жаман демей. Бар ана жұмысың түсте. Бар, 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 бар! Апа, не болды сізге? Айттым ғой мен жұмыс уақытында мазалай бермеңізші деп. Айтатыңыз, таңертең айттыңыз. Қазір жұмыс біткен соң аянаң шаруасымен айналысам. Мен саған профессор туралы айтуға келдім. Біз одан бекер қорқып жүрекінбіз. Оның сөйлесіп жүрген адам бар екен. Қаладан іздеп кепті. Енді екеуі махаббат машақаты болып жүрген кезде бар ғой. Сен іске кірсің. Махаббатқа таңғалам. Табанды бол. Жақсы. Кешіре. Кешірмегенде қайда барады? Әке, жаңа ғана сөйлестік қой. Иә, келіскен сияқты. Қызым, әлгілер тағы хабарласып Даниярды сұрап жатыр. Ту, әке, енді Даниярды демалыста, алыста демалып жатыр деп айтсаңызшы, тіпті болмай жатса, мен нөмірімді бере салыңызшы. Бұлығымыз шығып қалама деп қорқам. Сен барынша тездетуге тырысшы. Әке, енді күндіз-түні осымен айналысып жатырмын ғой, бұлығымыз шықпайды, уайымдамаңыз. Жарайды, қызым. Барынша тездетуге тырыс. Даниярдың құлағына бұл мүлдем тимеу керек. Әке, Даниярдың құлағына мүлдем тимейді, уайымдамаңызшы, барлығын маған қалдырыңыз деп айттым ғой. Болды, сау болыңыз. Иә, жақсы. Айдана, мен суды көтеріп жіберші. Шезерке, қойшы, ерікпей. Ей, Айдана, саған не болған?
айтқым келген жоқ қой. Апам түсінбей қойды. Неге бір нәрсе кеспей қалдыңдар ма? Жоқ. Бізбен мүлдем сөйлеспейді. Көңіл күйі де жоқ. Бірнеше күн болып бізден бөлектеніп жүр. Қызық екен. Баянда тең ондай жоқ еді ғой. Сол ғой. Не болды деп сұрасам да жауап бермейді. Ештеңе етпейді Айдана. Үлкен кісілердікі сол ғой. Бірде былай, бірде басқаша. Қоятын шығар. Қыздар, мені суретке түсіре салыңдаршы. Күн күшті болып тұрғанда. Әй қыздар, қайдағы сурет, ішке кіріңдер болды десе. Кешіріңіз ағай. Ойыншықтар қалмады міне, кішкентай қуыршақтар ғана. Сол кесерге қуыршақ апара алмаймыз ғой. Оу! Амансыңдар ма? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Амансыз ба, жеңге? Ал енді не істейміз? Құры қол барсақ тағы болмайды. Биғайшаның сөзі көп адам, білесің ғой не айтады. Биғайша не, тұсау кестірейін деп жатыр ма? Иә. Ауданға барып келейік онда, үлгіреміз. Үлгіреміз. Бүгін кестірейін деп жатыр ма? Бағила жеңгей, тұсау кесер бүгін. Көптен күткен қуанышы ғой, барын салып дайындалып жатыр деп естідік. Біз сізбен ақылдасып жасап жатыр екен деп ойладық. Ха, ақылдасты, ақылдасты ғой. Жай есімнен шығып кетіпті. А-а, жүр онда барып қайтақ десе. Жақсы онда, сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сауынбаған кестірем деп айтып еді ғой. Соға әлде ұмытып кеттім екен. Мен ұмытып, оларға жан соқты ма? Енді тұсауын кестіретін болса, алдын ала ескертіп айтпайдым екен. Шақыратын шығар. Әлі уақыт бар ғой. Менсіз бұл ауылда той өту үшім еді. Әй, менсіз дастарханға не қоятынын қалай шешіп тастады? Әлде шаршатпайын дедім екен. А? Жеңге? Жеңге, бір нәрсе аласыз ба? Жоқ, алмай. Рахмет саған, Дархан. Осындай ұқыптылығыңа, дайындығыңа, зейінділігіңе рахмет көп-көп. Менің сабағыма дәл осылай дайындалады деп ойламаппын. Отыр екі. Үндемей тұрып, жақсы бағалам деп ойладың ба не? Ағай оған апасы сөйлеуге рұқсат бермепті. Сәлеметсіз бе, мен сау болыңыздан басқа сөз айтуға болмайды екен оған. Кім дайын басқа? Көзіме көрінісі болма. Гүл әкеліп. Бәрін жуып шаяламын деп ойладың ба? Гүліңді басыңа езіп жар! Көзіме көрінші, болма! Не тұрсыңдар? Отырыңдар. Не деген ақымақ, а? Сөз ұқпайтын адам. Сөз ұқса да ұқпағандай болады. Мен оған кеше ғана айттым.
менің қасыма жақындама, келуші болма деп. Жоқ, тыңдамайды ғой. Сен де бір жұлдыз. Неге кабинетіме кіргізесің? Енді Аяна досым Жанқызы, мен полицияға қалай қарсы тұрам? Ол қандай, мен қандай? Жұлдыз, мен ештеңе білмеймін. Енді менің кабинетіме ешкімді ешқандай сыпырғыштармен кіргізуші болма. Жарай ма? Жарайды, түсіндім. Кешіріңізші. Дархан, сен асықпа. Нәзік жандылардың жүрегіне жол табу үшін ерекше жол таңдау керек. Саған тапсырма бар. Қандай? Сөйлеме. Апаң саған не деді? Апама. Апаң саған сөйлеме деді. Ұстамнан. Жүр бол тез. Қайырлы күн, Аяна досым Жанқызы. Мектептің ең сымбатты жігіттерінің атынан мына ықылас гүлін қабыл алыңыз. Білеміз, білеміз, сіздің гүл шоқтарын жақсы көрмейтініңізді жақсы білеміз. Бірақ сізге соған қарамастан осы гүлді сыйлауды жөн көрдік. Бұл гүлдің өзін лақтырып жіберудің өзі оңайлыққа соқпайды. Бірақ гүлдің не қатысы бар? Айтпақшы, мақсаттың қалыңдығы келді. А, солай ма? Иә, енді ауылда үлкен той болады. Иә, ауылымыз бір серпіліп қалатын болды, иә? Иә. Бойықтар қатары азайып, отбасы саны көбейетін болды. Бұндай жағдайда тек бақыт тілеуден басқа не шара. Бірақ екі жастың ортасына есік еткен сөт деген. Сіз олай істейді деп ойламаймын. Аяна досым Жанқызы, әлде сіз басқаша ойлайсыз ба? Данияр Дәуренұлы, математика кабинетінен алған гүлді қайтадан апарып қойыңызды сұраймын. Сіз жұмысыңызды істеңіз, маған кедергі болмаңыз. Жалпы сіз де сау сиырдың тезегі емессіз. Ал сіз сау сиырдың тезегісіз. Сен істеп тұрсың? Апар гүлді. Саламатсыз ба? Сәлемет пе? Апа, ешқандай да той болмайды. Мақсаттың аяғы ауыр қызы қалаға кетіп қалған. Апам оны ұрсып-ұрсып қуып жіберген. Сіздің гүл лақтырып байқалағаныңызды көріп, профессор ағай мына гүлді алып жүр деді. Мен оны өзінің қызына апара ма деп ойласам, қаладан келген қызы бар емес па? Соған. А, сүйтем сізге екен. Шегіне қалды ма? Данияр Дәуренұлы. Иә, Аяна досым Жанқызы. Қызыңызға апарып беріңіз. Қандай қыз? Қаладан келген. Не? Профессор ағай, кешіріңізші. Мен ол сіздің қызыңыз екен деп қалдым. Профессор ағай, кешіріңізші. Сен не бүлдірдің? Профессор ағай! Сен не бүлдірдің? Берген! Ашпайым! Астам ұрасы қо! Астың дағам! Әй, қаба! Өтінем, кезіңіз! Әй, болсын! Аштым, дағам! Кезіңіз, ағайым! Өтінем! Дархан, сен неге есікті жауып тұрсың? Астан профессорға ұрады. Ұрады? Мен тұрмын ғой, аша ғой. Жоқ, ашпайым, профессорға ұрады. Аштым есікті. Ашайын ба? Аш! Сіз ашыңызшы. Ой, отырш! Дархан, сен не істедің?
Кешіріңіз, сізбен бәрі дұрыс па? Дархан! Дәрігердің де қызметін өзің атқарады екенсің ғой? Иә. Мен дәрігермін, есепшімін, құрылысшымын да. Маржан тәсі үлгермей қалса, мен еденді де жуа саламын. Шаршайтын шығарсың. Көмен, шаршамаймын, несіне шаршаймын. Оңай ғой, түкте қиындығы жоқ. Бәрі де солай істейді. Мектеп тура басқа мектеп сияқты. Бәрі бірдей мектеп, бәрі бірдей. Жоқ. Біздің мектеп ерекше мектеп. Бұнда мектеп басқа ешқайда жоқ. Болды. Рахмет. Айтпақшана Дархан деген жүгірмектің айтып жүрген қызы Индира. Солай ма? Үм-үм. Онда аяғы ауыр дегенді өтірік болып шықты ма? Әрине. Қып-қызыл өтірік. Мен бір мезетте қаладан келген қыздың бәрі шықты болып шықты ма десем? Рахмет. Ал, досеке, аумейін деп бата беріңіз. Мұна бала сізге тартқан әкім болсын. Ой, енді. Енді үлкен кісілер бар ғой, ұят қой енді. Беріңіз, беріңіз, сіздің жолыңыз. Бер, беріңізші. Бере берейін ба? Бата беріңізші. Берейік. Ау, халайық қол жайып, той тілеуін қолдайық, тоқшекпен алажып, жасыл шөппен жарасып, үш түрменен кесейік. Барға келіп қалды жұмыс. Менің басқа ешкім кесе алмайды сауын деп жүрген шаруа тәлді қандай. Айтпа деймін, көрек не дейді екен. Қыздар, қойыңдаршы. Ұят емес пе? Бастарыңа үст түссе бірден сол кісіге жүгіріп барасыңдар. Мен енді бармайтын болдым. Өз балаларына тәрбие бере алмай жүрген адам өзгені айтып тәрбиелемеші. Біз сенде. Аумин! Ал қана енді. Шапалақ қайда? Апамнан қашып жүрмін. Қайда барсын да тау болады? Әзірге сен кабинетіңде екенін білмейді. Неге тығылып жүрсің? Ой, аяғына не істедің, не істедің, сөйлесің бе деп сұрай береді. Енді сөйлестің бе? Алдан, өтініш сен бастамашы бұл тақырыпты. Жарайды. Аяғына кешірмеймін дей ме? Жәрі. Бұл барлығыңа жан жақтан? Болды. Қойдым. Печенье же, кәмпит же отыр. Іште чай. Адам басына мәз болам. Түрмеуінде шешен. Сауын бұрдысеген. Ой, мұны кейін. Мен балки баланың сан мәз болам. Түрмеуінде шешен. Айламынды жас балам, тұсауын. Әй, қыздар, қыздар, бағилап кет. Рахмет, айналып кетейін, рахмет. Ойлай, қара, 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 естер екен. Мәссаған қырғын басталып десеш. Алтын жүзік па? Құтты болсын!
Құтты болсын, қарлығаш, алтын жүлігің құтты болсын. Оян, тоқтан. Сені күчай ма? Ең қырсоғынан қалмайсың. Мені сені қонақ ретінде шақырды ғой. Енді бармайсың ба сонда? Барамыз ғой. Бар. Сол жылға келдім ғой мен. Біз енді. Ішеміз. Қырсоғы. Аяна, рахмет саған. Ештен кетпейді, оқасы жоқ. Сен мені кешір, осының барлығы үшін мен әдейміз. Қайда сен мені кешір? Мен өзім дұрыс түсінбей қалдым. Жарайды, ештен кетпейді. Жүр сені үйге дейін жеткізіп салайын. Жо-жоқ, ауыл кішкентай, үй жақын, өзім жетіп аламын. Мен ауылдың кішкентай екенін білемін, үйдің қайда екенін білемін. Жай, таңмен болсын дегенім. Әлде бұл кездесуме. Сен менің бастығымсың, мен сен жұмыскерімін, сені жеткізіп салғанда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Жоқ, рахмет. Мен кеттім. Сау бол. Иә, жақсы, сау бол. А, иә. Мына жақта. Ой, еңбек ері келді. Кел, төрлет. Сені күтіп отырмын. Кел. Жоқ, рахмет. Тәңірдеп қиналғам жеткілікті болды. Жоқ, Аяна. Бұлар мүлдем басқа нәрсе. Саған ұнайды. Бірақ ауырмайды деп маған уәде бер. Уәде? Неден бастаймыз? Кел, қолында кел. Ал. Не мұл? Қаладан алып келген бойын жабыс бөй жатыр. Ауылдың ауырай жақ бөй қалды. Профессор. Ау. Алташ. Не бұл? Сен ана, индирадан сақтанып жүр. Жақсы ма? Ол сені ойлағандай адам емес. Иә, білем. Ол ана ұлттық қауіпсіздік комитетінің агенті ғой. Профессор, мен саған шын айтып тұрмын. Жарайды? Сен мен ана ақмақ, алқаш сондай адам деп ойлайсың ғой. Жоқ, ой. Мен саған жаныма ашығаннан кейін айтып тұрмын. Жақсы. Барлығын түсіндім. Түсіндің ба? Иә. Рахмет. Рахмет, Бұрыке. Күлме. Сақтан. Жақсы, Бұрыке. Барақтар жимайлап жазған шумақтар, салқын самалды кеш құлақ, маздап жанып шырақ тұр. Сағаттар, апталар, жылдар, минуттар, жылылық пен екеумізге қарап тұр. Бара-бара бауыр болып болып кетірміз екеуміз. Ал әзірге сезім жайлы талай-талай қызып күй кешеріміз. Жаңа-жаңа армандар мен белестерден өтеріміз, жетеріміз. Жалғыз емес біз, өйткені бұл өмірде екеуміз.